Армысыздар, Аллах тағайын, студияда сіздермен бірге Бердімұрат Баймұқан. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Бірлік барда ешбір жау сағымызды сындыра алмас. Тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына үндеу жасады. Заңгер, есепші, экономист және бағдарламашы, қалалық халықты жұмыспен қамту орталығы сұраныстағы мамандық түрлерін жария етті. Аладопты алақанда ойнатқан бұрымдылардың сайысы. Волейболдан әйелдер арасындағы ел біріншілігінің соңғы туры Петропавлда өтеді. Елбасы Қазақстан халқына үндеу жасады. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті 2022 жылдың еліміз үшін күрделі де қатерлі сынақтан басталғанын айтты. Ұйымдасқан экстремистік топтар елімізде жаппай тәртіпсіздік орнатып, террористік шабуыл жасады. Осылайша лаңкестер елдігімізбен, егемендігімізге, тыныштығымызбен, тұтастығымызға қауіп төндіріп, жұрттың берекесін қашырды. Соның салдарынан бейбіт тұрғындарымыз зардап шекті. Нұрсұлтан Назарбаев қасіретті оқиға кезінде қаза болғандардың жақындары мен туған туыстарының қайғысына ортақтасып көңіл айтты. Сондай-ақ президент Қасым Жомарт Тоқаевтың шұғыл шешімдерінің арқасында ел іргесі сөгілмегенін атап өтті. Мемлекет басшысын қолдау баршамыздың азаматтық борышымыз, деді елбасы. Ендігі кезекте осы оқиғадан сабақ алып, мұндай бассыздыққа жол бермеуге тиіспіз. Бабаларымыз ғасырлар бойы аңсаған тәуелсіздіктің 30 жыл ішінде атқарған істеріміз аз емес. Қазақстан әлемге танылған еңселі елге айналды. Ұланғайыр шекарамыз түбегейлі бекітілді. Елімізде іргелі реформалар жүзеге асып, Орталық Азияда көш бастадық. Еуразия жүрегінде сарыарқа төсінде жаңа астанамыз бой көтерді. Бірлік барда ешбір жау сағымызды сындырмайтынына біз сенеміз. Азық түлік пен мұнай өнімдері құнының көтерілуіне жол берілмеуі тиіс. Қасым Жомарт Тоқаев парламент мәжілісінде сөйлеген сөзінде инфляция мәселесіне ерекше көңіл бөліп, бағаларды тұрақтандыру міндетін қойған болатын. Бүгінде үкімет аталған тапсырманы орындауға кірісті, деп хабарлайды премьер-министрдің баспасөз қызметі. Әлихан Смайылов азық түлік өндіру көлемін арттыруға, ішкі нарықта тауарлардың жеткілікті болуына, сондай-ақ энергия көздеріне баға белгілеу тетігі мен ақылы қызметтердің тарифтерін қайта қарауға мүмкіндік беретін жүйелі шаралар қабылдау керектігін атап өтті. Инфляция деңгейі өткен жылы 42-дегі 8,9%-дан желтоқсанда 8,4%-ға дейін төмендеді. Бірақ бұл да жоғары көрсеткіш. Бұл адамдардың сатып алу қабілетін төмендетіп, жалақыларының құнсыздануына әсер етеді. Тұтастай алғанда, мемлекеттің экономикалық және әлеуметтік саясатының тиімділігін төмендетеді. Сондықтан инфляция мен баға тұрақтылығына ерекше маңыз беріліп отыр. Бұл ретте үкімет басшысы жауапты министрліктер мен атқарушы билік өкілдеріне бірқатар міндет жүктеді. Мәселен, ауыл шаруашылығы министрлігі азық-түлікті өндіру мен тұтыну көлемін есептеуі тиіс. Ал индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігіне толық жұмыс істемей немесе тоқтап тұрған тамақ өнеркәсібі кәсіпорындарына мониторинг жүргізіп, толық қуатқа шығару тапсырылды. Бұдан бөлек премьер-министр Әлихан Смайылов мынадай міндеттер жүктеді. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігіне монополияға қарсы шара қолдану және делдалдық схемаларды тексеру бойынша жұмысты күшейту. Қаржы министрлігіне сауда және интеграция министрлігімен бірлесіп, нақты тауарларды импорттау немесе өндіру кезінен бастап, оларды сатуға дейін міндетті түрде электрондық шот фактураларды жазып беру бойынша пилоттық жобаны жүргізу мәселесін пысықтау. Энергетика министрлігіне бір ай ішінде мұнай өнімдерін өндіру және сату құрылымын реформалау бойынша заңнамалық түзетулерді дайындау. Ұлттық экономика министрлігіне мемлекеттік органдармен бірлесіп, осы жылғы 1 ақпанға дейін үкіметке инфляцияны бақылау және төмендету жөніндегі шаралар кешенін енгізу тапсырылды. Алдағы уақытта ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспортына шектеу қойылуы мүмкін. Бұл жайында Қазақстан Республикасының премьер-министрі айтты. Әлихан Смайыловтың сөзінше, ең алдымен елдегі азық-түлік бағасын тұрақтандырып, ішкі нарықты толық қамтамасыз етіп алған жөн. Ол үшін арнайы есептеу жүргізілмек. Егер қажеттілік туындап жатса, өнімді сыртқа сату бойынша шектеу қою керек, деді үкімет басшысы. Ал ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев аталған мақсаттағы шаруалар жүргізіліп жатқанын мәлімдеді. Айтуынша, қазіргі күні Қазақстанда азық-түліктің бірнеше түрін экспорттауға шектеу қойылыпты. 2022 жылдың 1 шілдесіне дейін 125 мың тонна көлемінде күнбағыс тұқымының және 110 мың тонна күнбағыс майының экспортына шектеу қойылды. 3 ай мерзімге картоп пен сәбіз экспортына, сондай-ақ 6 ай мерзімге ірі қара мен ұсақ малды шетелге шығаруға тыйым салынды. Одан бөлек мал азығы дақылдарының экспортын тоқтатудамыз.
Мемлекеттік қызметкерлер, әсіресе басшылық лауазымдағы жандар жылы орындарында отыра бермей, елге шығып, халықтың жағдайымен танысу қажет. Сонда ғана жұмыс жемісін береді дейді талай жыл елге қызмет еткен Қайырлы Идресов. Зейнетте болса да ол жұмыстан қол үзбеген, бүгіндері облыстық қоғамдық кеңестің төрағасы болып еңбек етеді. Қайырлы Идресұлы президенттің жуырдағы парламент мәжілісінің отырысында айтқан әр сөзімен толықтай келіседі. Шынымен де құқық қорғау органдарын реформалап, әскеріміздің материалдық-техникалық базасын нығайту қажет. Заманына қарай адамы демекші мемлекеттік қызметке де тың серпіліс жасалуы тиіс. Бізге қазір жаңаша ойлап, жаңаша жұмыс жасайтын жандар керек дейді облыстық қоғамдық кеңестің төрағасы. Кабинетте ылғи отыра бермей, ауылдың жағдайын көріп, елге шығып деген сияқты. Мынау көп мәселелер бар, өзің барып көрмесең, мынау особенно ауылдарға ауыз сумен қамтамасыз ету. Ауылдың түбіне водопроводта кеп қойады, ауылдың ішінде, елдің ішінде жоқ. Қазіргі уақытта енді бұларға әжептәуір қаржы беріліп жатыр. Сондықтан бұл қызмет деген ол әлгі жақсы костюм киіп, галстук салып, кабинетте отыру болмау керек. Өткен жылы өңірдегі учаскелік инспекторлар 2000-ға жуық қылмыстың бетін ашқан. Құқық бұзушылықтардың бір қатары Мамлют ауданына қарасты Новомихайловка ауылдық округінде тіркеліпті. Құрамына 5 елді мекен кіретін бұл округке Ерзат Шәрішев есімді тәртіп сақшысы жауапты. Маман баспанамен қамтылған. Ғимараттың бір бөлігі тұрғын жай болса, екінші жартысы 20-дан астам бейнебақылау камерасы қосылған арнайы пункт. Толығырақ келесі бейнематериалда. Новомихайловка ауылдық округінде 2269 адам тұрады. Ауылдардағы ағайынмен инспектор Ерзат Шәрішев тығыз қарым-қатынаста. Ол өзінің негізгі міндетінен бөлек елді мекендердегі зейнеткерлер, студенттер және оқушылармен жиі кездеседі. Арнайы тізімдегі жандармен де тілдесіп тұрады. Менгесер ауылының тұрғыны ауылдан салынып жатқан баздардан 6 профтруба строй материалдық ұрлаған. Бұл қылмыс жедел ашылды. Бұл қылмысты ашуға опорный пунктта орналасқан видеокамералар көмегін көп әсер тигізді. Новомихайловка ауылында 20 камера опорный пунктқа жалғанған, және Менгесер ауылында 21 камера жалғалып тұр. Ауыл тұрғындары аса белсенді. Олар полицейлерге жәрдемдесіп тұрады. Мысалы, жоғалған адамдарды, малдарды табуға көмектеседі. Ерзат Шәрішевтің сөзінше, бұл үлкен қолдау. Мы сами настаивали и просили. Тәртіп сақшысы ауылда тұрады. Ауылда тұрғанын өзіміз қаладық. Учаскелік инспектор халыққа жақын болса, қылмыстық ахуалды айтарлықтай түзеледі. Инспектор жұмысына жауапты. Қандай да бір мәселе туындап жатса, әр қайсымызға көмектеседі. Жалпы қазіргі күні солтүстік Қазақстан облысында 200-ден аса учаскелік полицей қызмет атқарады. Өткен жылы олар 2000-ға жуық қылмыстың бетін ашқан, және 60000-нан аса әкімшілік құқық бұзушылық фактісін анықтап, кінәлі жандарды жауапкершілікке тартқан. Бердімұрат Баймұқан солтүстік Қазақстан облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Заңгер, есепші, экономист және бағдарламашы – бұл бүгінгі нарықта аса сұранысқа ие мамандық түрлері. Қаламыздағы халықты жұмыспен қамту орталығы өкілдері жастарды белсенділік танытып, жүгінуге шақырады. Былтыр орталық арқылы 1400-ден астам қыз жігіт екі қолға бір күрек тапқан. Оның 110-ы студент. Тақырыпты әріптесім Алтынай Қазиқан сабақтасын. 24 жастағы Галина Симонова ғаламторды ақтарып отырып, есепші қажет деген хабарландыруды көзі шалады. Келесі күні жұмыс берушілермен сұхбаттасуға барғанда алдымен жастар тәжірибесі бағдарламасы бойынша еңбек ету қажет деген жауап алады. Мұнымен азаматша келіседі. Практиканың ұзақтығы 6 айды құрайды. Жарты жыл өткесін бухгалтерлік фирма қала тұрғынының лауазымын өсіреді. Қазір ол жетекші маман. Феврале месяце уже будет как год я работаю. Есепші болып жұмыс істеп жатқаныма ақпан айында бір жыл болады. Мекемеге орналасуыма қалалық жұмыспен қамту орталығының мамандары көп көмектесті. Әрдайым байланыста болып, мазалаған сұрақтарыма жауап беріп, ақыл кеңестерін айтып отырды. Шыны керек, жастар тәжірибесі бойынша бастапқыда жалақым аздау болды. Бірақ жарты жылдан кейін толыққанды еңбекақымды ала бастадым. Жұмысым көңілімнен шығады, алға өсуге мүмкіндіктер жетерлік. Кирилл Высоцкий жастар тәжірибесінен 19 жасында өткен. Азамат біршама уақыт қалалық жұмыспен қамту орталығында қызмет істепті. Кейін 3-4 ай екі қолға бір күрексіз отырған.
Ал 2020-ның соңына таман еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің жергілікті департаментіне техник-программист мамандығы бойынша жұмысқа тұрған екен. Мен компьютерлердің ақауларын анықтап жөндейм. Карантин уақытында барлығы қашықтықтан жұмыс істеуге көшкендіктен тұрғындар тарапынан сұраныс азайып қалды. Сондықтан вакансия іздеп жұмыспен қамту орталығына жүгіндім. Осылайша департаментке мамандығым бойынша қызметке тұрдым. Бұл жерде барлығы көңілінен шығады. Өткен жылы жастар тәжірибесі бағдарламасынан өту үшін Петропавлдағы 60 нысанда 148 бос жұмыс орны қарастырылған екен. Оның 83-іне қыз-жігіттер қызметке орналасыпты. Жалпы былтыр орталық арқылы 1400-ден астам жас екі қолға бір күрек тапқан. Оның 110-ы студенттер. Также хочется остановиться по проекту «Первое рабочее место». Сондай-ақ, бізде 2021 жылы бірінші жұмыс орны деген бағдарлама қолға алынды. Бұл тәжірибесі жоқ жастар үшін таптырмас мүмкіндік. Бүгінде аталған жоба бойынша 4 петропавлдық еңбек етіп жатыр. Еңбек ақылары 72925 теңге. Бағдарлама аясында бір жыл бойы қыз-жігіттерге жалақыны мемлекет төлейді. Кейін жұмыс беруші төлейтін болады. Тағы да статистикалық дерек, өткен жылы еңбек бағдарламасы аясында 5700-ден астам қала тұрғыны жұмыспен қамтылды. Оның ішінде 207 адам бастау бизнес жобасы арқылы кәсіптің қыр-сырын меңгерген. 70-і 29 жасқа дейінгі азаматтар. Ал облыс бойынша 28 мыңнан астам теріскейлік екі қолға бір күрек тапқан. Ашылған жұмыс орындарының саны 12 мыңнан асып жығылады. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Енді өңірдегі эпидахуалға тоқталайық. Өткен тәулікте коронавирус 129 солтүстік қазақстандықтан анықталды. Естеріңізге сала кетейік, Аққайыңдар өлкесі кешеден бері қызыл аймақта. Облыста тәж вирусын жұқтыру фактілері күннен күнге артып жатыр. Елдегі эпидемиологиялық жағдайда көңіл көншітпейді. Соңғы 24 сағат ішінде 9700-ге жуық отандасымыз COVID-19-ға шалдыққан. Басым бөлігі елордалықтар. Нұрсұлтан қаласында 3702 адам сырқаттанып қалған. Қазақпарат сайты ұсынған мәліметке сүйенсек, бүгінде Түркістан облысынан бөлек барлық өңір қызыл аймақта. Солтүстік Қазақстан облысында ашық жобасына 3037 нысан қатысуда. Жыл басынан бері арнайы тізімдегі объектілер заң бұзушылыққа жол бермеген. Тиісті ереженің еленбеуі тұрғындар тарапынан тіркеліп отыр. Биыл қызыл және сары статустағы 13 тұлғаның қоғамдық орындарға кіргені анықталған. Адамдардың 5-еуі қызыл, ал 8-і сары мәртебеде болған. Бүгінгі күнге дейін құқық бұзған 3 солтүстік қазақстандық жауапкершілікке тартылыпты. Оларға 181 000 теңге көлемінде айыппұл салынған екен. Петропавл аумағында 45 мектеп болса, соның 22-сі онлайн форматта жұмыс істеуде. Ал дәстүрлі режимдегі білім ұяларында қауіпсіздік ережелері қатаң сақталған. Арнамыздың түсірілім тобы шаһардағы оқу ошақтарының бірінде болып, шәкірттерге жасалған жағдаймен танысты. Әріптесім Маржан Қасымбек жалғастырады. Кеше оқу жылының 3-90-ы бастау алды. 2,5 апта демалған оқушылар алтын ұяларына қайта оралып білім алуда. Әл-Фараби мектеп лицейінің 11-ші сынып оқушыларын кітапханада жолықтырдық. Мұнда түлектер кітаптан бас алмай алдағы емтихандар мен ОБТ-ға қызу дайындалып жатыр. Полиция қызметкері оқуына түсемін деген үміттемін. Адам қоғам құқық және дүниежүзі тарих пәнін таңдаймын. Менің арманым отанға қызмет етіп, адамдардың құқықтарын қорғау. Кітапханада отырған оқушылардың барлығы сынаққа қатысады. Бүгінгі таңда әр күн мұғалімен өткізген әр сабақ маңызды. Елдегі жағдайға байланысты 3090-да онлайн форматта білім аламыз ба деп алаңдадым, дейді Қанат Еслем. Дәстүрлі түрде оқыған жақсы көмектеседі. Себебі біз мұғалімдермен бетпе-бет көрісіп, көптеген сұрақтардың жауаптарын біліп, өзіме деген сенімділікті арттамын. Қазір 3090 өте маңызды ғой, ұзақ 90. Жоғары сыныптарымыз қазір облыстық, қалалық, республикалық олимпиадаларға дайындық үстінде. 11-ші сыныптарымыз оқуға түсуге, үлкен өмірге қадам басуға дайындалып жатыр. Әл-Фараби мектеп лицейі неліктен дәстүрлі форматта жұмыс істеуде? Бұған себеп оқушылар санының 600-ге жетпеуі. Қазір мұнда 428 ол қыз білім алуда. Қауіпсіздік шараларының барлығы ескерілген. Қатаң тәртіпті сақтаймыз, санитарлық талаптарды өте мұқият сақтауға тырысып жатырмыз. Өйткені бұл мәселе баланың денсаулығы, біздің барлығымыздың қауіпсіздігі,
Ұстаздарымыздың 100% вакцина алса, қазір басым көпшілігі ревакцинациядан өтті. Мектепте вакцинациялауға жататын оқушылардың саны 170-тен асады. Бүгінге дейін олардың тек 14-ті иммундау шарасынан өтіпті. Ата-аналарға дәрігерлердің қолдауымен сонда танымдық кездесулер тынымсыз өткізіп жатырмыз. Дұрыс сенім туғызатындай ақпарат беріп жатырмыз. Енді ешқандай міндет қойып жатқан жоқпыз. Өзі еркімен балалар ата-аналардың келісіммен вакцина алып жатыр. Жалпы облыс бойынша 472 білім ошағы болса, соның 22-сінде бала саны 600-ден көп екен. Бұл мектептердің барлығы Петропавлда орналасқан. Петропавл қаласының 600-ден артық оқушысы бар мектептерде 6-11 сыныптар қашықтықтан оқытып жатыр. 1-5 сыныптар штаттық форматта оқытуда. Қашықтықтан бізде қазір 9000-нан астам бала оқытылуда. Ал мектепке дейінгі ұйымдар қосымша білім беру мекемелері мен түзету кабинеттері жұмыстарын штаттық режимде жалғастыруда. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Өңір стационарларында 200-ден астам науқас ем қабылдауда. Олардың 21-і жансақтау бөлімшесінде жатыр. Вирус жұқтырғандардың арасында балалар мен жүкті қыз-келіншектер де бар. Бүгінде 15 ұл-қыз бен 9 нәзік жанды індетпен күресуде. Бұл жайлы облыстық денсаулық сақтау басқармасының бөлім басшысы Еркебұлан Баязитов мәлім етті. Әңгіме барысында маман омикрон штамы және оның негізгі белгілеріне тоқталды. Омикрон деп аталатын коронавирустың жаңа штамы алдымен оңтүстік Африкада тіркелді. Мұнда індет студенттер арасында тарап, кейін елге жайылды. Қазір күллі әлем жұртын әлекке салып отыр. Инфекцияның қауіпті түрі Қазақстанға жақында жетті. Салдарынан республикамызда эпидахуал күрт нашарлап, тәж вирусын жұқтыру фактілері антирекордтық көрсеткішке жетті. Қуанышымызға орай, әзірге омикрон ақ-қайыңдар өлкесінде анықталмады. Бәрімізге мәлім, омикрон штамы дейтін біздің елімізге де келіп жетті. Оны дейтін біздің шетелдерден келген болатын, келген штам. Қазір уақытта солтүстік Қазақстан облысы бойынша ресми түрде жоқ деп айтуға болады. Анықталған жоқ. Бірақ біздің медициналық ұйымдар қазір уақытта қандай бір жағдай болмаса да дайынбыз. 1300-ден астам инфекциялық төсек орындар ашылған болатын. Омикронның басты белгілері тамақтың және бастың қатты ауруы, мұрынның бітелуі, құрғақ жөтел. Бұған температураның жоғарылауы мен әлсіздік те қосылады. Сонымен қатар, бұл штамды жұқтырған кезде есті сезу қабілеті жоғалады. Алайда өзге штамдарға қарағанда ес сезу тез оралады дейді мамандар. Бұрынғы штамдарға қарағанда омикрон штамы дейтін жаңа айтып өткендей тез таралады, тез жұғады. Қалғандары бар, айырмашылығы жоқ ондай. Көп емдеу тәсілдері сол бұрынғы штамдарды қалай емдедік, сол болып қалай береді. Өз-өзін сақтау үшін, немесе адамдарын бәрі дейтін біз айтып жатамыз, күнде айтылады оғылда. Жаңағыдай қорғаныш заттар қолдану, маска болып саналады, жаңағыдай арақашықтығын сақтау адамдардың арасында бөлмелерді желдету. Ең негізі әрине ол вакцина алу болып саналады. Бүгінде облыс стационарларында 221 науқас ем қабылдауда. Олардың 21-і жансақтау бөлімшесінде жатыр. Ал 11 адамның жағдайы аса ауыр деп бағаланып отыр. Мамандардың сөзінше пациенттердің 98% вакциналанбаған. Жалпы бүгінде өңірімізде 261 000-нан астам жерлесіміз иммундау шарасының толық курсынан өткен. Бұл екпе алуға рұқсат берілген халықтың 70%-ын құрайды. Ал екпе салдырмаған жандардың саны 87 000-нан асып жығылады. Дана Сәлімқызы, Михаил Казнаев, Значеев, муниципалдық телеарна. Волейболдан әйелдер арасындағы ел біріншілігінің соңғы туры Петропавлда өтеді. Тартысты дода ақпанның 20-сі мен наурыздың бір аралығында ұйымдастырылады. Оған дейін Өскемен қаласында 3-ші кезең ойындар өткізілмек. Қос турдан кейін плей-офф бастау алады. Онда үздік 4 ұжым күш сынасып, чемпион мен жүлдегерлерді анықтайды. Қазіргі таңда қуаныштық қыздар турнирлік кестенің 3-ші сатысында тұр. Қоржында 29 ұпай бар. Жергілікті бұрымдыларға алдағы сайыстарда сәттілік тілейміз. Құрметті ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.